Видео басталмай тұрып, сіздерге Талант Кроликтің арнасын ұсынатын боламыз. Тамаша видео және Майнкрафттан, Clash Royale'дан летсплейлер және CS 1.6-тан керемет ойындар көре аласыздар. Және топ 7 қазақ ютуберлердің жаңадан келген ютуберлер туралы видеолар бар. Кіріп тіркеліңіздер, керемет көп ойындарға түседі және Warface'ге де кіріп тіркеліңіздер, сілтемесі төменде. Ал біз видеоға кеттік. Шын барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен Регина. Достар, біз бүгін сіздерге жаңадан бір сайтты таныстырғымыз келіп отыр. Оның аты Rich Birds деген керемет сайт және бұл сайттан ақша табуға болады негізінен. Қалай ақша табады деген болсаңыздар, кіресіздер, регистрация жасайсыздар және біздің рефералымызбен кіріңіздер, сілтемесі төменде болады. Сол рефералмен кірсеңіздер, маған да аздап пайда түседі және сіздерге де пайда түсуі мүмкін. Короче, уровень аласыздар. Мен нешінші уровеньді аламын, сол уровеньді алатын боласыздар. Және, достар, осы неге кіріңіздер, тіркеліңіздер, керемет сайт. Және бұған қалай тіркелу жолдары өте оңай шығар, бірақ қалай ақша табады деген болсаңыз, сіздерге бір птица жататын 1000 серебро керек ең бірінші. Содан кейін 1000 серебро кіргеннен кейін сіздерге «Купить птицу» деген болады. «Купить птицу» кіресіздер деп, біреуін купить етесіздер. Одан кейін оны аласыздар, оны жұмыртқа бере бастайды. Және «Бесплатный птица» дегенге кіре бересіз, кіріңіздер, иә. Сосын соған кіріп, ВКонтактіге кіресіздер де, группасына тіркелесіздер. «Берите задание» деген болады. Сонда сіздерге бір сары құс береді. Сары құс деген өте жұмыртқаны көп береді ана жаңағы жасыл құсқа қарағанда. Соны аласыздар. Және де мынадан шығып кетейік, иә. Осындай заданиялар тұрады, соларды орындасаңыздар, орысша түсінетін болсаңыздар, тіпті керемет болады. Өйткені осындайларды орындап тастаңыздар. «Задание выполнение» дейді. Мен уже мына заданияны өттім, мынадан, мынадан, мынаны өттім. Бұған, короче, ең минимальный 30 рубль қоса аласыздар осы сайтқа. Және оны қосқаннан кейін сіздерге үш штук не береді және 1000 серебро береді, жаңағы құсты береді. Және оны қалай, ақша қалай қосады деген болсаңыздар, «Пополнить баланс» деген болады, соған кіресіздер. Сосын астында қанша рубль қосасыздар, соны жазасыздар. Сосын 30 рубль болса, «Пополнить баланс» дегенге кіресіздер және мынаны жазасыздар: «Использование фрекаса» деген. Ал мынау Пайер ма, бірдеңелермен төлейсіздер. Ол вообще так фигня, оны түсінбейсіздер. 100 рубль салсаңыздар, 10 000 және осы бір штук береді және жаңағы задание орындалады. Сосын екі есе қылып аласыз. 100 рубль салған жақсы негізі, птица қосып береді қасына тағы да. Достар, осылай кіріп тіркеліңіздер және біздің немізден тіркеліңіздер. Және, достар, маған спонсор керек болып жатыр. Бағасы 200 теңге. ВКонтактіге жазыңыздар личный сообщениеге. Және уже бір адам спонсорлық алды және төрт спонсор керек енді. Сосын вообще конкурс басталып кетеді, достар. Және, достар, осымен видео бітті. Сіздермен болған Регина. Және жаңағы рефералмен кірсеңіздер, қазір көрсетейін, описаниеда тастап кетемін оны, иә. Осыны описанияға тастап кетемін, перейти лайк, иә. Достар, кіріңіздер, өте керемет сайт. Және «У вас нет реферала» дейді. Рефералмен кіріңіздер, достар. Сау болыңдар! Сіздермен болған Динара Геймер. Келесі видеоларда кездескенше, достар!